Қайырлы күн, достар! Сіздермен Пиксофт және мен, Дәулет. Бүгін біз Telegram боттар жайлы әңгіме айтатын боламыз. Яғни қазіргі жағдайда біз біздің тұрақты клиенттеріміздің бірі Бизнес бастау кәсіпкерлік мектебіне арналған Telegram ботты талқылайтын боламыз. Бұл Telegram боттың атауы Ахметбек Нұрсила. Бұл ботты біз шамамен 2 жыл бұрындай жасап берген болатынбыз. Бұл бот, яғни Ахметбек Нұрсилаға байланысты ақпараттарды беретін қызмет атқарады. Жалпы, егер сізге де осындай жақсы деңгейдегі Telegram боттар, WhatsApp боттар қажет болса, бізге жазып хабарлассаңыздар болады. Ол үшін осы видеоның төменгі жағында біздің сілтемелер бар. Инстаграм парақшамызға және сайтымызға кіріп, директке жазсаңыздар болады немесе сайтымызға өтініш қалдырыңыздар, жай ғана телефонға хабарлассаңыздар болмаса. Жалпы, Telegram ботты көру үшін біз бәріміз білеміз, старт батырмасын басуымыз керек. Басқаннан кейін бізге амандасады, иә: «Сәлеметсіз бе, бұл Ахметбек Нұрсила мырзаның жеке ботына, жеке бот чатына қош келдіңіз» деген сияқты. Бұл жерде Ахмет Бизнес бастау кәсіпкерлік мектебінің порталы бар білім алатын, соған кіру батырмасы. Бұл қазір жұмыс жасамайды уақытша. Және жиі қойылатын сұрақтар батырмасы бар. Жиі қойылатын сұрақтар батырмасын басқанда бізге осындай төмендегі сұрақтарға жауап алуға мүмкіндік береді. Мысалы, екі десек, екінші сұраққа жауап аламыз. Келесі батырма — WhatsApp арқылы бөлісу батырмасы. Бұны басқан кезде WhatsApp арқылы бөлісу батырма шығады. Басқан кезде бізге, яғни осы боттың сілтемесін басқа адамдарға WhatsApp арқылы жіберуге мүмкіндік береді. Мысалы, бұл телефонда көбінесе жақсы қолдануға болады. Және келесі қосымша, тағы да басқа қосымша батырмалар бар немесе санаға сенім сөздері. Санаға сенім сөздері деген бұл Ахметбек Нұрсила мырзаның өзінің жекелей дауысымен басылған керемет мотивация беретін сөздер. Мысалы, қазір бассақ, бізге санаға сенім сөздер жүктелуде деп осындай аудиозаписьтарды, яғни мотивация беретін аудиозаписьтерді бізге жіберетін болады. Бұларды тыңдап көрсек те болады және сіз де тыңдап көрсеңіз болады. Тағы да басқа батырмасы басқан кезде бізге қосымша меню шығады. Бұл жерде сілтемелер деген батырма бар, ресми өкілдер, видео және басқа, бас мәзір, яғни жаңағы мәзірге қайта оралу батырмасы бар. Сілтемелер батырмасын басқан кезде бізге түрлі осы Бизнес бастау орталығының сілтемелері шығады, яғни Нұрсила каналына, Бизнес бастау каналына, Сапалы қазақ деген топ бар, соған жібереді, Бизнес бастау YouTube каналына, Инстаграм парақшасына. Мысалы, перейти деп басып өтіп кетуге болады. Қазір біз өттік, Бизнес бастау парақшасына, міне, келдік. Сол сияқты ресми өкілдер деген батырманы басқан кезде бізге қай қаладан екенімізді сұрайды. Мысалы, мен қазір егер Қызылорда қаласынан десем, маған Қызылорда қаласының ресми өкілдерін данныйларын береді, ақпараттарын береді. Мен осыған хабарласып, Бизнес бастау кәсіпкерлік мектебінен курстарын сатып ала аламын. Және видео батырмасын басқан кезде маған видеолардың сілтемесін береді. Мысалы, пайдалы кеңестер бассам, маған пайдалы кеңестердің видеосының сілтемесін, Ютубқа сілтемесін береді. Ерік жігер сабақтарын бассам, ерік жігердің сілтемелерін береді. Жалпы, осылай видеоларды қарап көре аламын бот арқылы. Және бас мәзірге басып, қайтадан бас мәзірге келемін. Жалпы, бұл бот қосымша ақпарат беретін бот. Үлкен бір процессті, бір бизнес процесстерді автоматтандыру бойынша жасалынған жоқ. Бұл бот жай ғана ақпарат беру бойынша жасалынған тұғын. Сіздерге де осындай жақсы бот керек болатын болса, бізге жазып хабарлассаңыздар болады. Сілтемелер төменде, ұмытып кетпеңіздер. Сіздермен болған Пиксофт және мен, Дәулет. Сау саламатта болыңыздар.